Орталық сайлау комиссиясы 19 наурызға жоспарланған саяси науқанға 322 шетелдік байқаушы тіркелген мәлімдеді. Әрі бүгін сағат 18:00-де шет мемлекеттер мен халықаралық бақылаушыларды аккредиттау аяқталды. Ал өңір-өңірді аралап, халықпен жүздесіп жүрген партия өкілдері үгіт-насихат жұмыстарын үдете түскен. Өйткені мәжіліс пен мәслихаттар сайлауына небәрі 6 күн қалып отыр. Демек, қазір саяси ұйымдар үшін дауыс, әрбір дауыс, әрбір минут бағалы. Көктемгі саяси науқанға санаулы күндер қалып отыр. Сондықтан қазір партиялардың үгіт-насихат жұмыстары жаңа қарқын алғандай. Мәселен, Астананың іргесіндегі ауыл тұрғындары жалпыұлттық социал-демократтардың штабына арнайы келіп, толғандырған мәселелермен бөліскен сайлаушыларды әсіресе ауыл шаруашылығы, экология және жұмыспен қамту проблемалары алаңдатады екен. Ал саяси ұйым өкілдері ауыл халқының сұрағына жауап беріп қана қоймай, мәселені шешудің жолдарын ұсынып отыр. Кездесу барысында сол ауылдың мәселелері жөнінде айтып кетті. Бұл ауылда 5000-ға жуық халық тұрады, және де олар көбінесе ауыл шаруашылығымен айналысады. Ал Қазақстан халық партиясы Алматыда 500 адамның басын қосқан бейбіт митинг өткізді. Шара барысында ұйым төрағасы жиналған жұртқа партияның сайлауалды тұғырнамасын таныстырып, басым бағыттары жайлы әңгімелеп берді. Әрі кандидаттар мегаполис халқын толғантқан түйткілдерді шешуге күш саламыз деп отыр. Алматинский городской партияның Алматы қалалық филиалы саяси науқан басталғалы 200-ден астам іс-шара өткізіп үлгерді. Оған 25 000 адам қатысты. Мақсатымыз айқын, яғни сайлаушыларға өз бағдарламамызды қарапайым тілмен жеткізуіміз қажет. Сол үшін түрлі сала өкілдерімен кездесулер ұйымдастырып жатырмыз. Бұл жолы ақжолдықтар Ақтау қаласына аялдап отыр. Үміткерлер Жалау Мыңбаев монументіне гүл шоқтарын қойып, әрі қарай үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырды. Еңбек ұжымдарымен кездескен республикалық штаб өкілдері партияның сайлауалды бағдарламасын түсіндіріп, бірқатар өзекті мәселелерге тоқталған. Алмен мақсалдарды болса амал, мейраммен құттықтаймын. Өзіміздің дәстүрлі партиямыздың, қолдаушы партиямыздың қалайтыға болады. Электоратымыз деген бұл отандық өндірушілер. Міне қамқор Марш завод компаниясына бүгін келіп, керемет, өте көп әсер алып отырмын. Бұндай компаниялар көп болсын деп айтқым келеді. Ал ауылдықтар Ұлытау өңіріне ат басын бұрып, зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Кандидаттардың пікірінше, қазір ауылдық мәдениет үйлерін қолдаудың маңызы зор, әрі осы салада еңбек етіп жүрген мамандар да назардан тыс қалмаған абзал. Аманат партиясының үгіт-насихат жұмыстары Павлодар облысында жалғасып жатыр. Алдымен штаб өкілдері Екібастұз бір мемлекеттік аймақтық электростанциясының ұжымымен кездесіп отыр. Жиында кандидаттар еңбекақыны индекстеу және жұмысшылардың құқықтарын қорғау мәселелеріне тоқталды, пікір алмасты. Сіздердің әрқайсыңыз тек қана қызметкер емессіздер. Сіздер осы қаланың тұрғынысыздар. Кешке үйге баратын, бәріңіз осынан шаршап келген кезде жылы үйде бала шағаларыңызбен бірге ыстық шайды ішіп, тыныш өмір сүргіміз келеді. Ол үшін барлығымыз бірге атсалысуымыз керек. Байтақтықтар болса, астаналық ақхалаттылармен жолығып, сайлауалды тұғырнамасын таныстырды. Осыдан соң кандидаттар соңғы кездері елде жүргізіліп жатқан саяси реформалар туралы пікірлерін білдірді. Әрі дәрігерлер де өздерін алаңдатқан сұрақтарға жауап алып отыр. Жалпы жасылдар партиясы науқан басталғалы 3,5 мыңнан астам кездесу өткізіп үлгерген. Енді олар оңтүстік өңірлерді аралауға кіріспек. Үгіт-насихат жұмыстары жүріп жатыр. Республикалық штаб пен барлық аймақтағы штабтардың жұмысы бақылауда. Халықтың ынтасы сайлауға деген жоғары. Осы сайлаудан бір үлкен үміт күтіп отыр. Республикалықтарда Маңғыстау өңіріне табан тіреп түрлі кездесулер ұйымдастырды. Мәселен, үміткерлер өндіріс саласына сапалы мамандар дайындаудың маңызы зор деп санайды. Әрі экспорт пен импорт мәселесі де жіті бақылауда болу керек дейді. Өйткені елдің әлеуметтік ахуалы осы екі дүниеге байланысты деген пікірде. Жиын қатысушылар болса, өңір халқы үшін өзекті проблемалар жіпке тізді. Ал маңғыстаулықтар қойған сұрақтарға жауап берген кандидаттар партияның сайлауалды бағдарламасын таныстыруды да ұмытқан жоқ.